Павлодар облысында жасырын той жасағандар анықталып жатыр. Елдегі жағдайға қарамастан, қуанышымен бөлісуге асыққандар мен мейрамханасын жалға бергендер заңға тартылатын болады. Арнайы мониторингтік топ өкілдері тексеріс жүргізуде. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетованың 6 маусымдағы қаулысына сәйкес көпшілік жиналатын іс-шаралардың барлық түрлерін өткізуге тыйым салынды. Осы ретте 30 күн ойын, 40 күн тойын өткізетін біздің халық жасырын той жасауға көшті. Ондағы санитарлық эпидемиологиялық нормалардың сақталу бойынша мониторингтік топ тексеріс жүргізе бастады. Работа группы ведется по 5 основным направлениям. Мониторингтік топтың жұмысы негізі 5 бағыт бойынша жүргізіледі. Осылайша 30-шы маусымда қаламыздағы мейрамханалардың бірінде отбасылық салтанатты іс-шара өтіп жатқан анықталды. 45 адам болды. Аталмыш факт тіркелді. Әкімшілік құқық бұзушылық бойынша хаттама толтырылды. Мемлекет басшысының өзі ана тілі газетіне берген сұхбатында тойың тойға аласын деп әндетіп, той тойлап жүретін уақыт емес. Бүгінгідей технологияның заманында той домалақтың әңгімесін айтып, бір-бірін асыра мақтап, ас ішіп, аяқ босатқанға риза кейіп те жүру әдетінен арылу керек деген еді. Одан кейін тойға тіпті 2 жылға мораторий енгізу керек дегенде әңгімелер басталды. Сондықтан да қазіргі індет кезде тойдан біраз бас тартсаңыздар жақсы болар еді деп ойлаймын. Енді мораторий дұрыс па деп тағы да бір сұрақ келіп жатыр екен. Әрине, бұл да дұрыс емес. Енді біреудің жалғыз баласы үйленіп, біреудің жалғыз қызы ұзатылып жатқан кезде, әрине, әр атаны өзінің ағай туысымен, көрші қолаңымен, құда жекжатпен, жора жолдаспен, жаңағы енді бұл тойды бөліскісі келеді. Тойды ұйымдастырушы мен жайғана қатысушы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 476 бабы бойынша карантинді бұзғаны үшін 26 000 теңге айыппұл, 10 айлық есептік көрсеткіш немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Санитарлық эпидемиологиялық қадағалау органдарының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 462 бабының 3 бөлігі бойынша нұсқамаларын орындамағаны үшін жеке әкімшілік жауапкершілік 500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл салынады. Санитарлық ережелер мен гигиеналық нормаларды бұзған үшін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425 бабы бойынша 5 миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Отбасылық мереке, той, еске алу шараларын өткізу адамдардың коронавирустық инфекцияны жұқтыруына немесе адам өліміне әкеп соқтырған жағдайда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 304 бабы бойынша қылмыстық жауапкершілік 2000 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл немесе 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Сондықтан аурухана мен дәріханадағы кезекті бір қараңыз. Жақыныңа жанашыр болатын шақта жақынымызды өзіміз ауыртып алмайық. Елдегі қиын кезеңде жарыса той домалақ жасаудың орнына өзіңіз бен жақын адамдардың денсаулығы мен қауіпсіздігіне қамқорлық жасаған абзалырақ. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.